халқымыздың ардақұттар асыл азаматтарының бірі, екі мәрте социалистік еңбегері Нұрмолда Алдабергеновті күллі қазақ елі таниды. Көзі тірісінде ауыл шаруашылығының академик атанды. 30 жасында колхоз басшысы болып сайланып, ауыл шаруашылық саласын көтеруге үлесін қосты. Қант қызылшасынан рекордтық көрсеткішке қол жеткізді. Бүгінгі бағдарламада біз Нұрмолда Алдаберген өмірінің тарих беттерін парақтаймыз. Ата аңызға айналған Нұрмолда Алдабергенов 1906 жылы Кербұлақ ауданы Малайсары қыстағында дүниеге келген. Ауыл шаруашылығын ұйымдастырушы қоғам қайраткері, екі мәрте социалистік еңбек ері. Бүкіл ғұмырын туған жерінің гүлденуіне, ауыл тұрғындарының әлеуметтік тұрмыстық жағдайын жақсартуға арнады. Нұрмолда Алдабергенов 4 бала тәрбиелеген әке. Оның үшеуі бауырына басқан балалары, өзінің жалғыз қызы болған. Бүгінде ол кісі де өмірден озды. Екі ұлы қайтыс болған. Қазір Рабиға апайымыз Көксу ауданында тұрады. Еңбек жолын 1927-1930 жылдары Түркістан-Сібір темір жолында бастайды. Бұл жұмысқа қолайығы балғадай, тепсе темір үзетіндер болмаса қабылданбайды екен. Қарапайым жұмысшыдан бригадирлік сатыға дейін көтерілді. Сол темір жолда жүріп ақ латын әріпін үйренген. Құрылыс аяқталысымен егін егіп мал бағу үшін 1930-1933 жылдары жаңа талап деп құрылған колхозда колхозшы болды. Колхоздың меншігіндегі 200 гектар жері ғана егін егуге жарам деді. Таңның атысы күннің батысына дейін еңбек етіп, бригадир болып сайланады. 1936 жылы 30 жасында еңбек қорлығымен көзге түскен Нұрмолда колхоз бастығы болады. Ол кезде колхоз шаруаларының әрең күн кешкенін тарихтан жақсы білеміз. Нұрмолда атамыз алғашқы күннен ақ барлық табыстың кілті қарапайым шаруаның қолында екенін жақсы түсініп, халықты еңбекке ынталандырды. 60 жылдағы оқуға жіберіп, мына школ механикасы бір жыл оқып келгеннен кейін трактор берді. Трактор айдадым жаңа. Мен судан едім құтылайын деп трактор айдадым. Сосын шопыр болдым, машина айдадым. Сонда бір үш жылда бірге істедік. Сондай адам едім. Сондай простой адам. Мына жақсы істейтін адамды сондай жақсы сыйлайтын. Ой, ана көші боп тұрдым жаң, ой, бала қалай, ой, мен жас. Бір күні кеп, дүйім құлайын деп тұрған, аяғымен өше біл. Баламнан сен басық балады. Мұйсап берем саған. Ой, мұна үй, мұна қысым, маған үйсасын, мен дозым олым ғой, қашам деп жаң, бірінші ұшыға қашып кетім соқтым. Бірнеше жылдың ішінде колхозшылардың тұрмыс деңгейі түзеле бастады. 1940 жылдың өзінде егілген қант қызылшасының әр гектарынан орта есеппен 450 центнерден өнім жиналған. Бұл сол кездегі рекордтық көрсеткіш еді. Колхозшылардың көңілінде ертеңгі күнге деген сенім пайда болып, жаңаша өмір сүріп, еңбек етуге құлшыныстары артты. Бізде оқысының енді есте қалатыны, әлі күнгі дейін ағаштары ескірсе де сақталып тұр, үлкен парк 59 жылы орнатты. Қазір Әлия Героев дегеніміз бар көй, сол жердегі паркты оқысы 59 жылы орнатты. Сонда біз мектепті оқимыз 7-ті класс, бәрі ағаштар дегіп, енді мен торасын білмеймін қанша екен, деді, 50-60 түрлі ағаш отырғыс дейтін. Есімде қалғаны осы күнге дейін көріп тұрған пробка ағаш деген бір жақтар жоқ қой. Мен қайдан әкелгенін білмеймін, Қырғызстаннан әкелді ма, Алматыдан әкелді ма, неше түрлі ағаштар егілді. Әлі күнге дейін бар. Осы жердегі ауылдағылардың барлығы сол ағаштардың тұқымдарын алып, қаштан егілді ма, енді қаштан деген тұқымнан өседі екен. Жаңағы барбарис, калина, жасмин деген гүлдерді дом культура оғысының кезінде фундаменті құйылды. Халықтың жағдайы енді түзеле бастағанда Ұлы Отан соғысы басталды. Ауылдың 300-дей ер азаматтары қолдарына қару алып, майданға аттанды. Олардың ішінде Нұрмолда Алдабергенов та бар еді. 4 жылдан кейін жеңіспен оралып, кеудесіне медалін тағып, еліне келеді. Колхоздың басшысы болып қайта сайланады. Бар күшін, білімін ауылды дамытуға жұмсайды. Соғыс кезіндегі жетімдер, жесірлер көп. Осылардың бәріне қамқор болып, соғыстан келмей қалған
азаматтардың семьясына өте қатты қамқорлық жасаған. Балаларын оқытты, қалқозатынан институтқа түсірді, техникумға қандай, кімнің қандай қабілеті бар балалардың. Сол қабілетіне қарай қалқозды әрі қарай еңбек етіп, алып жүретінде жағдайға келетінде етіп, қалқозының балаларын оқытты. Бұл кісінің енді батыр тұлғасы, адам бершілігі, көп үшін, халық үшін еткен еңбегі, халық қамын ойлағаны, жетім жесірге өте қатты қамқоршы болған адам екендігінен жақсы танылады. Ауыл шаруашылығының академика атанған көшбасшы Нұрмолда Алдабергенов 1950 жылы бірнеше кішігірім шаруашылықты біріктіреді. Бұл колхоздың орталығы Шұбар болды. Колхоздың бір жылғы табысы 2 миллион сомнан асыпты. Ол кезде ауылдың үйлері шетінен сабан араласқан сары балшықтан салынған. Жер тамдардың орнына жаңа үлкен үйлер салуды жоспарлайды. Тіпті құрылыстың бас жобасында өз қолымен сызған. 20-ші жылы қосылған үш колхоз, жаңалық, жаңаталап, қызылту деген. Мен ерде екі колхоз қатар болды да, екеуін қосып, енді мен барлық жерге барғанда мақтанам, біздің ауылдай ауыл жоқ деп. Өздерің көрсеңдер балалар, көшелердің бәрі шақтыптың порядке салынған, түзу көшелер оқтай. Сол кісі екі колхоздың ортасынан прям тегістеп, аналардың үйлерін бұзып, көшемен үй салған ғой. Нұрмолда Алдабергеновтың басшылығы кезінде 150 киловаттық күші бар электр станциялары, сауын сиыр фермасы, мал қоралары, астық қамбалары, мектеп, емхана, дәріхана, балабақша, наубайхананың құрылыстары жүргізілді. Халық армандаған коммунизм Жетісудың кішігірім қаласына айналды. Африкадан, білмеймін, Уганда ма, Ангола ма, әйтеуір, соның біреуінен бір делегация келеді, соның айтыпты. Осы совет өкіметін көріпші, социализм, социализм, капитализм қайқа қашат дейсін. Конторға барайын десе, бізді сиырбазға апыр депті. Сиырбазды аралып көріп, сол кезде әкем 55 жылдар ма, Москва түбіндегі станциясында колхозбенен жарысқа түскен ғой. Сонда генерал деген колхоз бастығын көріп, сонда оларда сиырлары рычагпен су ішеді екен. Жеке-жеке ғой, сонда сиырлардың ауру бір-біріне жұқпайды екен. Соны әкем ең бірінші әкеп, соны орнатқан ғой, соны рычагпен су ішкенін көреді. Соның бәрі жаңағы жартылай енді механикандырығы ғой, жаңағы қора тап таза бәрін көреді. Содан кейін шығарында қоштасып айтады, біз навоздың иісін иіскейміз бе десек, сіздердің жаңағы әтірдің әдемісін көрдік қой деп. Содан кейін ғана барып конторға барады. Облыстың машиналарға бірінші қойған талабы, ол кезде барлық машиналар сетке қоратын кәдімгі. Қойды сеткеге қоршап, қол сөз сеткенің ішіне кіргізетін. Бірден айтты ол кісі, мына сетке деген болмайды деді. Өзінің машинасын жіберіп, немесе басқа бір шопырлар жіберіп, барлық сеткені машинаға тіркеп жұлдырып тастады. Екінші раз сетке қорған қойшыны көрмеймін мен. Сеткіде ол мал жақсы өспейді, ет алмайды, ол жақсы болмайды. Біздің қазақ малды жай сеткісіз өсірген. Біреуін күндіз бақсаңдар, біреуін көмекші болса түнде күзетсін. Әйтпесе еркегі күндіз мал бақса, әйел түнде күзетсін. Сендердің міндеттерің осы. Сөйтіп қана төл алып, малды жақсартуға болады деді. Ол кісі сол келген жылы тұз қойға дүз бастан қозалса, келесі жылы 120-дан қозалды. Аудан бойынша бірінші орынға тіпті, облыс бойынша алдыңғы қатарға шықты. Молдаға мен жүргендегі көрген білгенім, осы өзі екі класты білімі бар болады. Бірақ Құдай өзі ерекше берген бір дарын, барлық жағынан. Олай дейтінім, бірінші елменен, елді азаматтарды керемет сыйлайды. Сол кезде соғыстан кейін, соғыс кезінде біздің ауылға поляк, шешен, корейс ұлттарының азаматтарын депортация дейді, қоныс аударып алып келді. Сол азаматтардың өзін жинап, мұны ағайын тостайды алып еңбек етейік, мұны қайта бара тіл табысып еңбек ет дегендей, өте ауыз бірлікті болды.
Үндістандағы сапарынан кейін Нұрмолда Алдабергеновтың өмірі күрт өзгереді. Өйткені Никита Хрущев бастаған делегация құрамында Нұрмолда Алдабергеновте Үндістанға сапар шеккен еді. Үндістанда жиналған халық Хрущевті емес, төсінде қош жұлдызы бар Нұрмолда Алдабергеновке қошемет көрсетті. Баспасөз құралдары Нұрмолда туралы жарыса жазды, сұхбат алды. Қызғаныштан 5 күнге әрең шыдаған Никита Хрущев Нұрмолда Алдабергеновті Қазақстанға арнайы ұшақпен қайтарады. Міне, осы сәттен бастап тырнағасынан кіріздеп түрлі себептерді іздей бастайды. Арыздар мен шағымдар көбейіп, тексерушілер келеді. Атағы жер жарып тұрған ауылдың есебі түгелдей қаралады. Кінәлайтын түк таппаған соңында жаңадан салынған екі қабатты үйіне шүйілгеді. Сынша жыл қалқоздың үлкен тойын жасады. Қалқозға 30 жыл болғанына. Енді сол қарсаңында атаның сол кезде 58 жыл екі мәрте еңбек ері деген атағын алған. Соның қорытындысы бар. Қалқоздың 30 жылдағы қол жеткен табысы бар. Еңбекшілердің де қал жағдайы өте жақсы болды. Той өткенген келесі жылдар енді бүгісін енді тағы да сол әлгі анонимный дейді домалақ қаттар өстеді, бүйтті, екі этажды үй салды. Тағы да басқадай пәлелері бар. Әкем орнап сөзін біледі. Содан кейін кімге барады? Брежневке барады. Сонан сол Хрущевтің өзін тікелей барайын деген екен Кубаға кетіп қапты. Сонымен Брежневке жолығады. Сосын мен Брежнев айтады, сіз мен приемы жазылды деп естігеннен кейін мен жаңа арыз тіркейтін бөлімге барып қазір ғана келіп отырмын дейді. Сіздің үстіңізден үш арыз бар екен дейді. Жаңағы үшеуі де сіз 61 жылы январда жаңа үйге кіріпсіз, бұл этажына 5 рет новоселье жасапсыз. Сонда жарет туған туысқандарына жаса, енді елдің бәрін таниды, мүмкін танимын деп елдің бәрін шақыра берген қажеті жоқ қой. Ал сіз туралы біз сізді заводский бірақ сияқты лақтырып тастамайып, сіз үкіметке керек адамсыз. Сіздің колхозыңыздай колхоз осы одақ бойынша 6-7 сондай ғана деп тұр. Осылайша үкіметке керек адамды басшылық қызметтен босатады. Арада біраз уақыт өткеннен кейін Хрущев тағынан түсіп, орнына Брежнев сайланады. Қазақстан орталық компартиясының бірінші хатшысы Дінмұхамед Қонаев болды. Қонаевтың өзі Нұрмолданы өзіне шақыртып алып, шаруасы артта қалған 100 шақты тоқал тамдары бар сол кездегі Карл Маркс ауылына басшы етеді. Бұл колхоздың орталығы Мұқыры ауылы болды. Қонаев ақсақал өз орнына қайта келгенде сол жылы Карл Маркс колхозына басты. Карл Маркс деген колхоз Мұқыры ауылы. Анау Алматыдан келе жатқандағы таудан етекке түскенде күре жолдың оң жақ сол жағында болады. Мына оң жағындағы кішкентай ылғи әйтеуір жұртылып тұратын колхозшылар болды. Ылғи жер там адам көргісі дейді. Содан бұл кісі бара салды да сол кісілерге бір жаңадан көше сонымен үй салып берді. Ана бұл үлкен жолдан ары бері өткенге де балаларға да кемпір шалдарға да өте қиын ғой, машина қағып кетіп неше дегендей. Міне бұл кісі содан ана машина трактор мастерскойын жасады, қырмандарын жасады. 2 жылдың ішінде сол колхозды алдыңғы қатар колхоздың қатарына қосты. Иә, сөйтіп қызметінің алғашқы күнінен ақ ауылды жаңартуды бастап кетеді. Жолдың сол жағында орналасқан тамдарды бұзып, жаңа елді мекенді жолдың оң жағына тұрғызды. Бір жазда 200-ге жуық үй, мектеп, балабақша мен мәдениет үйінің құрылысы басталды. Көшелері толығымен жөнделіп асфальтталды. Карл Маркс ауылына жастарды көптеп тартты. Оқу орнын жаңа бітірген жас мамандарды жұмысқа шақырып, оларға барлық жағдайды жасауға тырысты. 1965 жылы осы Мұқыры орта мектебін бітірген жылы май айында нүкен біздің бәріміз жинап алдықтан балалар, сендер бізге осы ауылға мәдениетін көркейтуге керек болдыңдар. Ауылда біз театр қойдық деп жатырмыз. Соған сіздің іштеріңізде өнерлі балалар, жастар бар екен. Соған сіздер атсалысыңыздар.
театрға деген атаны алып берсеңіздер, сонан кейін мен сіздерді қалаған оқуларыңызға өзім күшіммен түсіремін. Сонан театр құрды бұл кісі. Жоқ жерден өзі нашар қалқоз. Елді бір аңтан бұл нашар қалқозды қандай театр. Елді бір аңтан енді. Міне бұл кісінің жаңағы мәдениетке деген көзқарасы, өнерге, білімге деген көзқарасы, жастарға деген несі бұл кісінің сондай үлкен көріп келдік енді деп айтсам болар еді. Әлеуметі мен экономикасы артта қалған бұл ауылды қаладан кем қылмады. Халықтың әл-ауқаты жақсарды. Мұқырны мұқым елге танытып, бағын ашты. Атаңызға айналған атамыз дала академик атанды. 1967 жылы 61 жасында ауырып дүниеден озды. Жылы қайтыс болғаннан кейін қаралы жиын келе-келе тағылымды шараға жалғасты. Аудан республика көлемінде түрлі мәдени іс-шаралар өтті. Сағынышқа толы ән жырлар орындалып, аңыз адам жайлы естеліктер айтылды. Нұрмолда ата содан бері де талай кітапқа арқау болды. Есімі ауыл, мектеп көшелеріне берілді. Екі мәрте социалистік еңбегері, қоғам қайраткері Нұрмолда Алдабергеновтың мемориалды музейінің есігі келушілерге әрдайым ашық. 1986 жылы ашылған мұражай 32 жыл ішінде бірнеше рет күрделі жөндеуден өткен. Музей жыл сайын жаңа жәдігерлермен толығып отырады. 24 сағат ішінде өңім түгіл түсінде, сендей колхоз көрсемші толық сыған күшінде. Жазушыдан көп алғыс үлкеніңе, кішіңе Ғабит Мүсірепов. Музейдегі құнды жәдігерлердің бірі пікір жазу кітапшасы. Көзі тірісінде осы кітапшаны өзі бастаған екен. Ғабит Мүсірепов, Мұхтар Әуезов секілді қазақ қаламгерлерінің қолтаңбасын көруге болады. Еңбегерінің кабинеті де сол қалпында. Қаламы, сағаты, телефон аппараты бәрі-бәрі сақтаулы. Бұл музейдің негізін қоғам қайраткері өзі қалаған. Көзі тірісінде үкіметтен берілген түрлі марапаттар мен фотосуреттерді өз үйінің бір бөлмесіне орналастырған екен. Музей қызметкерлері жағы бес бағытпен жұмыс жасаймыз. Ғылыми зерттеу және жинақтау жұмысымен айналысамыз. Сол ғылыми зерттеу жинақтау жұмысымен біз жылына 20 шақты Нұрмолда Алдабергенов туралы жәдігерлер жинаймыз. Биыл біз Нұрмолда Алдабергенов мемориалды музейінің қызметкерлері ғылыми зерттеу жинақтау жұмысы кезінде Нұрмолда Алдабергеновтың қол чемоданы табылып, оны жағы музей қорына тапсырылды. Музей қызметкерлерінің өзіндік дәстүрі бар. Жұмыстарын иіліп сәлем беруден бастайды. Нұрмолда Алдабергенов мемориалды музейінің қызметкерлері жұмысқа келгенімізде осы киелі шаңырақ деп осы ауыл тұрғындары иіліп сәлем береді біздің музейімізге. Жұмысқа келген кезде есті ашып, иіліп сәлем бермей өтіп баратқан кезде аяғымнан шалыс беріп, сүрініп жығылып қала жасадым. Содан бері мен қазір Нұрмолда Алдабергеновтың алдында бас иемін. Келген кезде бәріміз иіліп сәлем береміз. Өзіміз осы басында кабинетіміз осы музейдің ішінде болатын біздің. Кенен газ экспозиция қойылып кетті де, сол кішкентай кабинетте отырғанда өзіміз естейтінбіз. Кәдімгі жүрген тұрған адамның дауысын, есіктің ашылып жабылғанын, еще екеміз сол Ерболғанда екеміз ары бері шығып, көріп, біреу-міреу кіріп кетті ма, кім жүр дегенде екеміз сондай таңғалып отыратынбыз. Болатын ондай елестер. Осы жерде өзбектерге 2015 жылы ремонт жасалды ғой. Сол кезде сол өзбектің жаңағы жұмыс жасап атқан азаматтарынан естігенбіз. Басында біз сөйтіп байқаңыздар деп айтқанда олар ол кісілер енді аса сеніңкіремеді. Кейіннен өздері айтты. Дауыс шықты осындай деп.
Жалпы қазір мұнда нар тұлғаның өмірі мен еңбек жолынан сыр шертетін 5000-нан аса құнды дүниелер бар. Музей қызметкерлері жыл сайын еңбегері туралы жаңа зерттеулер жүргізеді. Халық назарына ұсынар дүниемізді арттырып отыру маңызды дейді. Нұрмолда атаның еткен еңбегі мен төккен тері елесінде мәңгі қалары сөзсіз. Тірісінде елін еш уақыт естен шығармаған кемеңгер жанды бүгінгі жұрты сағынады. Ол тек шаруаның ғана адам емес, отбасы құндылығында бірінші орынға қойған. Әсіресе бала тәрбиесіне ерекше көңіл бөлген. Бұлсы тек қана шаруашылық жөнінде емес, мына елдің бала тәрбиесінде әйел адамдардың үй ұстауына, сол кездегі ауылды жаңадан қалыптастырған кезіндегі көшенің тазалығына, отбасының береке бірлігіне ерекше көңіл бөлетін қасиеті зор екен. Оны Ақжарқын апамыз екеуінің отбасылық қасиетін көріп, және елге жүргізген тәрбиесінен көріп көңілді алдық. Тау алыстаған сайын тұлғалана түседі. Нұрмолда Алтайбергенов дана дара тұлға. Елім жерім деп өткен ердің еңбегі ел есінде мәңгі сақталар хақ. Тарих беттерінде ізі бар тау тұлға туралы хабардың тағы бір бетін аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.